Қандай шектеу қойған ғаламда ма шектеу? Алырге білген істедіге қалай? Білген істедей бергені дұрыс деп есептейсіз. Бірақ сіз білгеніңізді істемейсіз. Жоқ. Деп ойлаймын мен де, артық кетпейді деп ойлаймын, Негізі қай нәрсені бір ең дұрыс емес деп қабылдайсыз. Сондай айтып жатады ғой келіншектеріне, сізде емес жалпы өмірде. Телефон тексерген. Мен үшін телефон тексеру әшейін сән ғой. Жоқ, айналып жатқам жоқ. Жоқ, шешіп алыңыздар болмаса. Паролін да білмейді. Мен Үміткер жоқ сізде әлі. жоқ, Неғып? білмеймін ғой. Жобаның басталғанына жобамен 1 ай болып қалды, Бір айдың ішінде үміткер келген жоқ. Не үшін сізге қыздар келмей жатыр деп Әлі өзіңіз ойлап жатқан жер бәрі ескі ғашық болып кетті, ұмыттым. ұмыттыңыз. Жаңа ешкім басталып кеткен жоқ іштен. Шынымен ба? Сізге сенейік. Сіз қыздарға, болашақта жарыңызға қандай шектеу қоясыз? По ситуация шектеу ғой, мен бүйтіп бүйтпейсің демеймін. Мысалы, көріп жатыр ғой қазір. Мысалы? Қазір көріп жатыр ғой, тамақ істемеймін, ас үйге қалай кіресің деп маған әңгіме айтқан жігіттерді қазір көріп жатыр ғой. Әйеліне кәдімгідей сәбіз аршуға көмек. Не болып қалды, не жағдай? Шамалы ауырып тұрмын, білмеймін не болып қалғанын. Бастапқыда отырмын, қазір қорқып кеттім. Білмеймін, көбісі сұрап жатыр. Өлең жолдарың қайда, өлең өзіңнен құралатын. Кім сұрап жатыр? Жазатын пікірлерді сұрап жатыр. Баста келгенде жақсы қыз еді, қазір бет ашылып жатыр. Бет ашылып жатыр? Білмеймін, неге өйтіп айтқаны көкбет, анау мынау деп айтып жатыр да енді. Сол жағы. Өмірде қандайсың жалпы? Өмірде мен, как обычно, осылай жақсы қызым, бірақ оны почему-то жоқ, оны мен тарапынан емес. Мен негізі меруертті шақтап отқанмын ғой, бірақ ол маған айтты дейді, мен оған айтқан естігем. Ол рас. Енді кімге сенеміз? Өте мысалға Айсажан бізге айтпайды. Білмеймін, сіздерге ағып сөйсек жүреді, мен түсінбеймін. Неге бізге айтпайды дейсің ба? Айтпайды деп, мысалға менің тарапымнан ондай сөз естімеймін деп жатырғаным ғой. Мен айтса екен деп жатырған сөз емес, бұл жер просто мен ондайдан не допускаю, ондай сөзді айтуға. Енді просто біз таныстықта болдық та, сол үшін. Иә, сен таныстықта болдың, бірақ меруертке не жоқ. Таныстық кезінде солай айтылған болған. Жоқ, таныстық кезде онда айтылған жоқ, қазір айтты деп жатыр ғой. По приколу енді Айсажанды өздеріңіз білесіздер, бір не серьезно айтқаны, не по приколу. Сәния екеуміз енді общий үшеуміз жүреміз ғой. Айсты ондай нәрсені істемейміз. Біз кілем қудырту, қалай істейміз, қандай видео түсіреміз деген сияқты сондай нәрсе. Тек қана видео байланыстыра ма? Иә. Андай Айс бізде андай бір как будто Үйіне шақыратын әдеті бар ғой. Үйіне шақырып жүрген шығар. Үйіне шақырды? мен Айс шақырған жоқпын. Ана нені кезіндегі үміткерімді үйге шақырған жоқпын, жаңағыдай үйге ауырып қалады да сен емдегенді айтып жатыр да әлі соны айта береді. Әлі емес осы, недавно емес па сен последний өзі. Бірақ